Алматыда арық жүйесі әлі реттелмеді. Жауын жауса, қала көшелерін су басады. Жергілікті билік қалада арықты көбейтіп жатырмыз дейді. Мәселе қашан шешіледі? Толығырақ тілші бейнематериалында. Екі күн бұрынғы нөсер салдары әлеуметтік желіде желді есіп жүр. Көшелер көл болып, арық пен коллекторлар лық толды. Көліктер суға батып, жаяу адамның тізесіне дейін жетті. Мұндай жағдайдың жиілеп кетуі арық пен жауын суына арналған құбыр жүйесінің дұрыс жасалмауына байланысты, дейді архитектор. Жай күндері сусыз тұратын арнайы жауын суларына арналған арықтар бар. Бұл дұрыс емес. Қаладағы кәріз арық жауын суларына арналған жүйелер бір-бірімен араласып кетті. Қазір қала билігі мәселені жеңілдетеміз деп жауын суына арналған құбырды арықтарға қосып тастады. Осыдан кейін көшелер көл болып жатыр. Өткен сенбі күні қалада бір айлық нормадан асатын жауын жауда, салдарынан 53 аумақта су жиналып, көліктер мен адамдардың жүруі қиындаған. Әкімдік өкілінің айтуынша, қала бойынша 102 су басу қаупі жоғары аумақ бар. Соның басым бөлігі жыл соңына дейін реттеледі дейді. 56 аймақтың су басу қаупін алдын алу жұмыстары аяқталып, 13 коллектор мен су бұру 3 каналында тазарту және қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, қосымша 6 коллектор мен 5 канал салынған болатын. Қала тұрғындары болса, жауын суының көшеге жайылып кетуі біріншіден арықтардың тазаланбауынан дейді. Оған қоса кейбір аудандарда арық жүйесі жеткіліксіз. Алматының күзге дайындалу керек екенін көрсетті. Алдымызда жаңбырлар уақыты келе жатыр. Жаңа салынып жатқан аудандарда арық жүйесі қарастырылмаған. Арық жоқ көшелер көп екенін көріп жүрміз. Жол салынатын кезде жоспарланса мәселе болмайды. 2024 жылдың соңына дейін 276 шақырым арық жүйесін жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 100 шақырым жаңа арық жүйесі салынбақ. Нәтижесін уақыт көрсетеді. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан.